Мұқағали Мақатаев, «Бұлт». Тұңғиық түпсіз көк аспан жайымен ғана жатыр солқ. Керуендей адасқан келеді жылжып бір топ бұлт. Дауылдың құлы қошқыл бұлт, көмескі торға байланып, бойында күші етпей былқ барады қайда айдалып. Бұлтты кенет буды ашу, долдана дауыл сыпырды, көк бетті болды у да шу, найзағай оғы атылды. Тәкаппар долы тынды жел, бұлт өксіді еңіреп, қыры қарық болды қара жер, қайғылы жасын төгіп еді. Кенет дауыл сап етті, қайтадан мініп қалпына, бұлтты айдап әкетті бұрылттырмай артына.